Баршаңызға сәлем. Мен бүгін сіздермен сүтті қыз тортының оригинал рецептісімен бөлісемін. Бұл торт өте дәмді, нәзік болып шығады. Және жасалу жолы да өте оңай. Бізге ең алдымен сгущенка керек. Мен өзім 3 желания сгущенкасын қолданамын. Өте дәмді болып шығады тортымыз. Үстіне 4 жұмыртқамызды саламыз. Жақсылап араластырып қоямыз. Оның үстіне еріп тұрған, жұмсартылған немесе сары майымызды құямыз. Тағы да бір араластырып қоямыз. Електен өткізілген 300 грамм ұнымызды және 15 грамм разрыхтелімізді салып, тағы да жақсылап араластырып қоямыз. Бізде осындай бір қалыпты сұйықтау масса шығады. Пергамент қағазымызға 24 диаметрді сызып алып, осылай мен 5 бөлікке бөлдім. 6 бөлікке де бөлуге болады. Осылай бір қалыпты жайып 180 градуста 7-8 минутта пісіріп аламыз. Және кремімізді дайындау үшін 170 грамм сахарный пудра және 350 грамм творожный сырымызды, 550 грамм сливкіміз салып, өте жай скоростан бастап, ең жоғарғы скоростқа дейін өте қою болғанша араластырып аламыз. Дайын болған піскен корждарымызды алып, осылай кремдерімізді ортасына жағып, қалыпқа салып, осылай қалыпқа салсаңыздар біркелкі болып шығады торттарыңыз. Бұл тортты өздеріңіздің қалауларыңызша әрлесеңіздер болады. Осылай кремімізді бір қалыптап жағып аламыз да, үстіне мен вафлиді қолдандым. Өте әдемі болып шығады, тортымыз әдемі болып көрінеді. Осылай үстіне клубникаларымызды қойып, тортымызды әлеп шықсақ болады. Сіздер де жасап көріңіздер, бұл тортты өте дәмді, нәзік болып шығады. Егер мен тортым сіздерге ұнаса, мені қолдап, комментарий жазып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Рахмет, сіздермен болған Құндыз Ай.